Есеппен пайдаланғанның есебі түгел. Алайда еліміздің есеп комитеті жұмыспен қамту 2020 бағдарламасына бөлінген 39 миллиард теңгенің мақсатсыз жұмсалғанын анықтаған. Әлеуметтік салаға бөлінген бюджет қаржысы қайда кетті? Көзделген мақсатта игерілмеуіне не себеп? Бүгін премьер-министрдің орынбасары Ербол Орынбаевтың төрағалығымен өткен жиында министрдің міндетін атқарушы Тамара Дүйсенова осы сауалдарға жауап берді. Оның айтуынша есеп комитеті түгендей алмаған қаржының 1,9% мақсатсыз жұмсалған. Ал қалған қаржы бағдарламаның әртүрлі бағыты бойынша жаратылған. Бірақ сала басшысы шалағай жасалған жоспар қаражаттың жүйесі жұмсалуына себеп болғанын айтты. Есеп комитеті мамандарды кәсіби қайта оқыту бағыты бойынша бөлінген 4 миллиард 484 миллион теңге дұрыс жұмсалмағанын, оқу шығындары өте жоғары екендігін айтты. Бірақ бір адамға қанша қаражат жұмсалатынын, берілетін жалақыдан бастап, сатып алынатын әдістемелік құралдарға кететін шығынға дейін есептеп, бізге білім министрлігі калькуляция шығарып берді. Біздің ойымызша олардың көрсеткен шығыны да біздің ережелерімізде дұрыс.